Қайырлы таң, қадірлі көрермен. Ол қазақ әдебиетінің мақтанышы, сүйекші, тіршілік. Біз соғысты көрген жоқпыз. Тыныштық күзетшісі. Гауһартас, қара шаңырақ, қарғын, шалдар мен кемпірлер сынды мөлдір туындылары оқырманның жүрегін жаулаған. Бүгінде оның есімі шетелдік өнер сүйер қауым үшінде таныс. Ресей театр сахналарында пьесалары да қойылып жатыр. Ал Англияның ұлттық кітапханасында кітаптары сақталған қазақтың жалғыз жазушысы. Бүгін сенбілік таң жазушы, драматург Дулат Исабековтың шаңырағында. Сәлеметсіздер ма? Аға, апай, бала шаға, естияр міні, мерей. Сіздер біздің шақыруымызды қабыл алғандарыңыз үшін рахмет айтқым келеді. Енді осы керемет тамаша дастархан басында отбасыңыз түгел емес, бірақ дегенмен барын таныстырып өтсеңіз. Отбасым менің қазір көп қой, Құдайға шүкір оғанда. Қазір бұнда әйтеуір үйдегілер ғана келіп отыр. Мына естияр ең үлкен ұлым. Баяғыда 10-шы класты бітіріп, аттестат алғанда Асқардың жіберген телеграммасы бар. Мальчик, поздравляю тебе с независимостью деген. Сол естияр осы. Одан кейін мына ең үлкен немерем Мерей, қазір қаржыгер, қаржыгерлер ассоциациясында қызмет істейді. Анау келінім, аяулым. Мынау біздің шөбереміз. Осы үйдің патшайымы, осы аты айым. Ал бұл кісінің аты ағылшынша Тетшер, қазақшасы Нұрғайша. Немерелерімнің көбісі бәрі жұмыс басты ғой. Көбі шетелде оқиды. Айман Шолпаны өзің білетін егіз қыз. Олардың да балалары келу керек еді. Олардың да біреуі бір баласы Францияда, бір баласы Англияда, Америкада да оқып жатыр. Шолпаның да қызы Францияда оқып жатыр. Екінші ұлы мектепте, оларда бүгін сабақ шыға алмайды. Бармын базар, осы әзірге дастархан басында осы балалар отырмыз. Келгенге қуаныштымын. Үшкені үйге кіріп келгенде осы баяғы заман еске түсті. Жарқатып кіріп келдің, қара көз айналай кішкентайыңнан білеміз. Асекеңмен екеуміздің арамызда қандай ағалы інілі достық қарым-қатынасты жұрттың бәрі біледі. Тіпті қарғын романындағы кейіпкер, прототипі кім дегенде жұрттың бәрі қазір бір ауыздан Асқар Сүлейменов дейді. Оқысы оқып бет, оқымап бет дейді. Ол тарих ұзағырақ тарих. Оны өзім білемін жақсы. Ондағы Бағиланың прототипі кім? Қарғын роман шыққалы бері осы сұрақ менің соңымнан әлі қалмай келе жатыр. Бәрін айтып жатырмын. Өзіне де оқысы романды оқып бет дейді, оқымақ түгілі. Өзіне оны жазушылар одағының барында отырған кезімізде әзілдеп айтушы едім, Асеке, мен сіз туралы деректі роман жазып жатырмын, мырс етіп күлетін. Что за жанр деректі роман деген деп. Сонда өзіне романды апарып бердім, оқыды. Мен сенбедім, ол Жұлдыз журналында бір кісіміз. Сөйтсем қолтығында роман. Мен оны жұма күні апарып бергем үйіне. Сөйтсем дүйсен бүгін алып кепті, мен сенбедім. Сенбесең бала қара деттағын өзінің ешкімнің белгісіне ұқсамайтын белгілерімен оқитын. Соның бәрін салып қойыпты. Және қалай десем, шик дейді. Таратып айтсаңшы адам, шик деген не ол? Ары қарай өзің түсініп аласың. Бітті. Ондай сөзді ешкімге айта қоймайтын адам. Содан майызың қанбай қалады ғой. Бірдің біз үйренгенбіз, бірдің таратып айтсаңшы енді деп. Бірақ ара арасында отырған кезде телефон соққанда солардың бір сюжетін айтады, немесе кейіпкердің атын айтады. Сонымен баға беретін дағы. Мұны әкең Асқар менің қазақтың парасат байданының ең көшбасшысы, қайталанбайтын тұлға, қарғын романдағы жазушы ретінде алғаным Асекең прототип екені рас. Өйткені интеллектуалды роман керек болды сол кезде. Қалай шықты оны жұрттың өзі біледі, бірақ осы оқы шейін әлі қарғынды оқып отқандар көп екен. Әлі күнге шейін сұрап жатыр,
соң қарағанда сұраған адамдар енді жаңа ұрпақ пайда болды. Солардың өзі қарғынды оқып алып, жақында ғана талай кездесу болды. Политехна университетте, Назарбаев мектебінде екі мектебі болды, зияткерлік. Солардың бәрі де осын оқып, осын сұрап жатады бәрі де. Соған жауап берумен келе жатырмын. Рахмет аға, ол да біздің әкемізге деген жай құрмет қана емес, бұл да бір ескерткіш деп білемін. Бірақ ол кісі көзі тірісінде рахметін айтса, ол кісі өзіңіз білесіз ғой, бекер айтпайтынын. Рахмет. Енді бүгінгі күні Лондонда мына театр фестивалі өтіп жатыр. Өзіңіздің шығармаларыңыз біраз шет тілдеріне аударылды. Лордтар палатасында сөз сөйледіңіз. Шыңғыс Айтматовтан кейін, Орхан Памуктан кейін түркі нәсілі ретінде шығып сөз сөйледіңіз. Осы не деп айттыңыз? Біздің қазақ көрерменінде естігісі келеді осы сөзді. Енді оны алғаш кітабым шыққан кезінде үлкен конференция болды. Ол тағы оның аты енді Дулат Исабеков пен Шыңғыс Айтматов шығармаларындағы поэтикалық үндестік деген. Осыны жұрт біле бере ме, біле бермей ме, айтсаң өзің айтқан сияқты ыңғайсыз екен. Ол бір, одан кейін Кембридж университетінде, одан кейін ең соңғы барғанда Лордтар палатасындағы сөйлеген сөзім, ол газеттерге шықты. Орысшасы шыққан жоқ, бірақ қазақшасы шықты. Қазақ әдебиеті еш әдебиеттен кем емес екенін, оны мен қазақ болғансың ғана емес. Аздап кітап оқитын тәжірибем бар, соған сүйеніп айтып отырмын. Ағылшын әдебиетін жақсы білетінімді өшірдемін дәлелдеп жатпайын. Біз ағылшын әдебиетін сонау Теккери мен Вальтер Скоттың рухында біз тәрбиеленгенбіз. Ал сіздер қазақ әдебиеті жайлы, шығыс әдебиеті жайлы, түркі әдебиеті жайлы аз білесіздер. Көбінесе білгілеріңіз де келмейтін сияқты. Мен енді дөрек айтқанда сіздер бізге арттарыңмен қарап тұрсыздар. Сіздердің әдебиеттер мен мәдениеттеріңіздің түп төркіні шығыста жатқан, сіздер ұмытып кеткенсіздер. Сондықтан әлі бері қарағыларыңыз келмейді. Ал енді қарап көріңіздер. Қарап көрсеңіздер, беттеріңізді шығысқа қарай бұрасыздар. Шығысқа қарай бұрсаңыздар, көп нәрсені аңғарасыздар, және ол сіздерге пайдалы болар еді. Сіздердің солай жасағандарыңыз қалар едім. Ал бүгінгі кешті мен 75 жылдығымды Лордтар паласында атап өтіп жатқандарыңызға, Лордтың баяндама жасағаны, Сара Коплейдің мен шығармашылығым туралы баяндама жасағаны, соған рахмет, үлкен портретінде қойған. Кейінгі жылдары шет тілдеріне аударылып, сахналанып жатқан шығармаларын былай қойғанда, 70-ші жылдардың өзінде «Полынь», «Отчий дом», «Смятение» сияқты бірқатар туындылар орыс тіліне аударылып, «Әпке», «Мұңлық зарлық», «Ертеңді күту» пьесалары театрда қойылып жатты. «Гауһар тас», «Дермене», «Тауқымет» туындыларына көркем фильмдер түсірілді. Түрлі жанрда қалам тербеп жүрген жас жазушы бірден назарға ілінді. Халықтың іздеп жүріп оқитын авторларының біріне айналды. Дулат студент кезінде, біз сол екінші курсқа барған кезде ғой деймін, «Лениншілас» деген газет қазіргі «Жасылаш». Ол кезде ең таралымы көп жастардың бәрінің жаппай оқитын газеті. Тек қалаған емес, ауылдардың барлығындағы 500 мыңдай тиражбен таралатын. Сол газетке «Шойынғұлақ» дейтін әңгіме шықты. Енді республикалық газетке әңгіме шығару деген нәрсе ол кезде үлкен жетістік. Бұл Нобель сыйлығын алғанмен бірдей біздер үшін. Барлығымыз жапа тармақ ойбай Дулаттың әңгімесі шығып деп оқып, оның творчестволық жаңа шығармашылық алғашқы қадамы сол Шойынғұлақтан басталған. Құдайға тәубе, университетті бітірер-бітірместе ақ Дулаттың аты шығып алғашқы жинақтары жарияна бастады. Пьесалардың өзі орыс тіліне аударылып, осы одақтас республикалардың біразында қойыла бастады. Кейіндер бұл Санкт-Петербург бар, немесе Болгария бар, немесе Лондонда қайта-қайта бір-екі спектакль қойылды. Бұл енді Лондонға барып спектакль қою деген қазақ драматургтарының жете қоймаған биігі деп ойлаймын. Дулаттың жалған алғаш, мен оның оқығаным, бұл алғаш әңгімесі болмауы да мүмкін, «Шойынғұлақ» деген әңгімесі шықты. Көп жұрт осыдан біледі. Ана алғашында жақсы шыққан жазушыны өлең көйін оқисың өзің, ой, мынау жақсы екен, тағы не жазды екен деп қарайсың. Бүкіні сөйтіп қарап отырып, бізді әдебиет табыстырды деуге болады.
мына жақсы жазушы, оны көрмей-ақ танисың, көрмей-ақ білесің. Бұл үлкен достық деп ойлаймын мен. Ал көріп, танысып, сен қонаққа шақырасың, ол қонаққа сол арқылы дос болуды қолда болады. Бірақ ана талант арқылы дос болған бір түрлі қасиет сияқты болып көрінеді маған. Жазушы драматург пьесаларының Ресей, Еуропа, түрк елдері сахналарында қойылып жатқаны жалпы адамзатқа ортақ тақырыптарды қозғауында болса керек. Ал қазақ драматургиясын Исабеков шығармаларынсыз елестету мүмкін емес. Дулаттың бір адами процесіндегі көп дүние бұл адамға сенгіш, және адамға езіле баға беретін адам. Кейде бір көзіне мұң ұялайды, кейде жас ұялайды, кейде бір үміт ұялайды. Сонда көз арқылы болашақ қайдайын деген ойларын соның көзінен оқуға болады. Бұл ішкі әлемменен ой әлемі қабысқан драматург деп айтуға болады. Мысалы үшін әпкедегі жетім тағдыр, біз бәріміз жетімбіз. Панасыздықтан емес, шарасыздықтан қоғамның келісіпат кесірінен жанына ақау түскен бауырларын жаңғыз өзі баға алмай киімдерін сатып, соны оқытып, соны адам қылуға тырысып жүрген бір отбасының жетімдігінің өзі күллі мемлекетке қатысы бар дүние. Сондықтан бұл өзі кесек сермейтін адам. Мысалы үшін актриса деген бір пьесаның өзінде актрисаның тағдыры емес, ол бүкіл өнер адамының тағдыры, бүкіл өнер жұртының тағдыры, бүкіл талантты елдің тағдыры болып келеді. Проза жазғанда бірінші фразадан басталады екен ғой, соңғы кезде ұққаным. Оның алдында ғана есіме түсіп отыр, үлкен қалың романынан қашатынбыз. Көбінесе Бердібек Соқпақбаевты, сосын қысқа повестерді, тағы басқаларды оқимыз ғой. Мына тісіміз батпайтын. Қысқалықтан, алғашқы фразадан дегенім отыр ғой. Қолыма алдымен түскен қазақ солдат мүсіреп, қашып келем, қашып келем, зытып келем, зытып келем деді, ішіне кірді, шыға алмай қалған. Сол есіме түсті. Дулаттың да бірінші фразасы жаңағыдай басталды. Соны алып та ішіне сүңгіп кеттім. Кейіпкер мені ары қарай жетелеп, арқасына мінгізіп алды да шауып кетті. Содан Дулатты іздеп оқитын болдық қой. Азаматтық болмысы, қаламгерлік келбеті жағынан да ешкімге ұқсамаған бір туар тұлға үнемі тынымсыз ізденісте. Кідіріс тоқтауды дегенді білмейді. Ірілікті, кісілікті, адамдықты, адалдықты пір тұтатын ағамыздың өзгеден оқ бойын озық етіп тұратын басты қасиеті де осы болар. Егер азаматтығына келетін болсақ, соңғы 5-6 жылдың ішінде публицистика жанрына да жақсы барып жүр. Ел, жер, тіл, діл туралы цикл мақалалар бар. Сосын телевизорден болсын, радиодан болсын, жиі-жиі сөйлесіп тұрады. Кәдімгі мына Гетенің бір сөзі бар. Нағыз ақын жүрегін жарып өткен нәрсені ғана жазады деп. Сосын соңғы шығармаларында спектакльінде бола ма, әңгіме жанрында, әйтпесе проза жанрында жүргенде, соңғы шығармаларының ішінде кәдімгі азаматтық елге, жерге деген патриоттық өзінің бір аузы дуалы абызға айналдырғанын, айналып бара жатқанын көрсетіп отыр. Дулаттың адамгершілігі, кісілігі деген тұрғысынан келетін болсақ, жаңа айттым, студенттік жылдардан бастаған достығымыз әлі күнге дейін жақсы араласып құраласып келе жатырмыз. Мұның кез келген жерде сөйлегенде, кез келген отырыстарда әдемі әзілі өзінің шығармашылығында қандай болса, өмірде де сондай жеңіл әзілменен жұрттың бәріне жағымды жоғымды деп ойлаймын. Сырласынан кезде осының бір түңілгенін көрген емеспін. Емесе мен жазушымын, осы мен сөйттім, үйтті демейтін жазушы. Болғанға болаттай берік, шыдамды адам бұл. Мемлекеттік сыйлықтары, марапаттары өз алдына, бүгінде өзге тілге аударылған шығармаларының сан жағынан көш бастап тұр. Соған қарамастан, қаламгераға өзін мақтағанды жақтыра бермейді. Десе де, оның замандастары дос жараны бұл қасиетін ерекше бағалайды. Аға, сіздің шығармаларыңызды, кез келген шығармаңызды эмоциясыз оқу мүмкін емес.
Соның ішінде шығармаларыңыз Бонапарттың үйленуі, ескерткіш, социализм сынды шығармаларыңыз. Оқыған кезде шексілен қатып, әбден оқырманның бәрі қарқ болады күлкіге. Бірақ соның ішінде сол заманның шындығын көрсетуге тырыстыңыз. Дегенмен ол қылышынан қан тамып тұрған кезең. Сол кезде қорықпадыңыз ба? Ол кезде бір шабыт деп атаймыз ғой өзімізше, ол қазақша тынжы дейді. Аға, жастық максимализм деп айтуға болады ма? Ойыңа қандай идея келсе жазбай тынбайсың. Оны ертең ол цензура қалай қарайды, бұны қалай қоғам бағалайды, сыншылар не дейді, үкімет не дейді, партия не дейді деп ойламайсың дағы, сол кезде сериялар кетіп еді менде. Әсіресе социализм зәулімі. Ол өзі 82 жыл жазылды. Баяғызан болса сол күні кешке қарай атылып кететін әңгімелер ғой, білем мен де. Содан кейін оны Россияның сол кезде Ден деген газеті бар тұғын, оппозиционный, сол басты сол әңгімен. Оны бірнеше сериялар әңгімелер кетті ғой енді. Бірақ жазу керек болды. Өйткені біздің қоғамдағы өмірді күлкімен айтпай, трагедияны трагедияға айтуға болмайды ғой. Күлу арқылы трагедия толық жетеді халық, жұртқа, оқушыға, оқырманға. Сол оймен жазылды. Содан кейін әсер тіршілік повесі жазылған кезінде мені қатты сынға алды адамдар. Совет әдебиетінде марихуананы жырлаған біздің қазақ жазушысы болды деп мені кінәлап, 5 жыл бойы кітабымның басылмай қалуына да себеп болды сол сөз. Ал сол кезде күнкөріс тіршілік қалай болды? Бала шағаны асырау. Жоқ, асырау деген енді ол кітабым шықпаса да жұмыс істеп жүрмін ғой, асыраймын ғой енді. Кітабы шыққан адамдар да күн көреді ғой енді. Кейде мына Москваны жамандаймыз, кнут и пряник дейді, қамшы мен күлше. Москва оның қамшымен сабап сауып алады, содан кейін қайтадан күлше беріп алдап қоюшы еді ғой. Сол сияқты кітабым шықпай енді қорып тартқаннан кейін Москвадан бірақ шықтым ғой енді, тәуекел деп. Лесучевский деген советский писатель деген бірақ шықтым. Соның оны қабылдауына кіру қиын. Осы Аралай Сейсенбаевтың маған пайдасы тиді. Сол кіргізді. Кіргеннен кейін барлық жағдайымды айтып шықтым. Ұзақ әңгімелестік. Ондай жағдайда шығармаларыңыздың бәрін тез арада жолма жол аударма жасап бізге әкеп беріңіз деді. Там деген завод делім бар еді. Ұстыр қалқтар әдебиетінің бөлімінің бастығы соны шақырып алды, соған тапсырды. Ол Голосовскийді шақырып алды. Голосовский сол менің түбі кітабым редактор болды. Надежда Григорьевна өте жақсы адам болды. Сол менің кітабым бәрін кейін пасторошын жасап жіберді. Ақша төлеп жасайсың ғой енді. 8 ай, 9 ай өтіп кетті, ойлаған мен қойды ғой мен кім қарайды дейсің ол менің арзымды деп. Бір күні қарасам хат келіп тұр Голосовскийдан. Сонда құттықтап, ол кезде мына тақырыптың жоспарға енушеді ғой кітап алды менің. Мәселен, биыл 18 жыл ма 19 жылдың тақырыпты жоспары бекітеді. Біз баспалары да сондай еді ғой. Сол келе онда 3 рецензияға беріледі. Егер де екеуі қарсы болса кіргізбейді, екеуі қолдаса кіреді. 3 рецензия. Соған маған хат жазып 3 рецензентке бердік. Үшеуінің де пікірі восторженный, өте жоғары. Сондықтан сіздің кітабыңызды 79 жылға жоспарлап отырмыз деп. Москвадан «Отчий дом» деген атпенен жарыққа шығып, повестер жинағым, содан кейін литературный газетада марқұм Равенскийдің мақаласы шығып, «Оповестях цена доброты», «Оповестях молодого казахского писателя» деп тұрып аты жөнімді айтып, содан кейін жолым ашылды ғой. Дұрыс, дегенмен енді сол кездегі кезең де заман да Москваға бағынған кезең ғой. Бүгінгі күні біз өте бақытты ұрпақпыз, себебі егемендігіміз бар, өзіміздің тарихымыз бар, өз қолымыз, өз аузымызға жетіп жатқан жайымыз бар. Құдайға шүкір. Кешегі мына жаңа айтып отырған Лондон, немесе Болгарияда қойылған, Түркияда қойылып жатқан, Кореяда қойылып жатқан, шығып жатқан кітаптардың бәрін қарасам, тәуелсіздігіміз болмаса, біз өйтіп шығалмас едік. Әрине. Өйткені ол жаққа шетелден бір шығарман шығу үшін Москва арқылы. Ол квотаның 80%-ын Москваның өз алып қояды. Москва Россияның жазушылары. Ал қалғандарын 20% одақтас республикаға бөліп береді. Бізге кішкентай-кішкентай бір күлшенің жартысы 1/3, 1/4 тиіп жататын.
Аға, енді өзіңіздің басқа шығармаларыңыз «Дермене», «Сүйекші», «Гауқартас», «Пері мен періште», керісінше оларды жылап тұрып оқисыз. Сіз өзі адам жанын керемет түсінген, адам психологиясы жетік меңгерген адамсыз. Оған не себеп? Ол бала кезден бір тұйық өстіңіз ба? Жоқ, әлде басыңыздан өткерген бір уақиғалар болды ма? Жоқ, керісінше бәрін бағдарлап көкірегіңізбен сезгендіктен бе екен? Қандай бала болып өстіңіз бала кезде? Қалай жазушы болып қалыптастыңыз? Оны қалай жазушы болғанды білмеймін, әйтеуір бір соның бәрі кішкентайымыздан ертегі тыңдағанның арқасы болу керек деп ойлаймын. Құймақлақ дейсіз ғой. Ал бірақ екінші жағынан қарасаң, мен сияқты балалар да көп болды ғой. Бәріміз әкесіз өстік, біздің лексиконымызда көке деген сөз жоқ, апа деген ғана сөз болды ғой. Бәрімізде әкеміз жоқ. Болса бірен саран ғана 5-6 балада әке бар, қалғандарымыз әке жоқ. Соны кейін көп ойлаймын, мына өзіміздің киетін етігіміз жоқ, ертең мектепке баратын қарнымыз аш, таңертең ішетін тамақ тағы да жоқ. Сөйтіп ойланып жатқанда адам қиялшыл болады. Ертегі оқимыз, тыңдаймыз. Тіпті өзімізді қышар құрап, қарымыз ашып жатса да, махаббат соңында жүрген қозығы жанымыз ашиды. Өз дүниенің бәрін қиратып жүрген қобыландының табанасынан зынданға түсіп қалғанда қобыландыға жанымыз ашиды. Отқа салса күймейтін, суға салса батпайтын алпамысқа жанымыз ашиды, кәдімгі темір тамның ішінде жатқанда. Сондай болсақ екен деген тілек арман, ертерек ер жетсе екен, әкеміз соғыстан қайтып келсе екен, өмір жақсы болар еді, мына қыс ертерек өтіп кетсең, көктем келсе екен. Осы қиял арманның жетегі адамды көкке биікке алып шығатын болу керек деп ойлаймын. Маған осы мың бір түннің пайдасы өте көп тиді деп ойлаймын. Мың бір түнді қолымыздан тастамай оқитын едік. Ол мың бір түннің қазір оқысаң ертегі сияқты болып естіл, қабылдайсың. Ал ол кезде ол шындық оқиға болып қабылданады. Бүгінгі күні біздің заманда осы бір анайылық қалып бара жатқан сияқты. Сол анайылықтың өзі ол тазалық. Қу адам, айлекер адам анай болмайды ғой. Сол анайылықтың арқасында біз соның бәрін таза өмірдің шындығы деп қабылдадық. Егер де ол таза өмірдің шындығы емес десе, мысалы Қыз Жібек Төлеген біз жылайтын едік. Ойбай, ондай болмайды. Төлеген қайтыс болды. Ол өмірді болған деп. Міне содан қиялдан қиял, соны кейін бір өлең жазуға, арманды сыртқа шығаруға, соны кейін барып, кейіннен есегенен кейін, 8-ші, 9-ші класс келгенде бірдеңе түрткілеген болды өзімізше. Сол түрткілеумен әлі келе жатырмыз. Енді осы бүкіл шығармалардағы кейіпкерлеріңіз өзі бойларында қазаққа тән қасиетке ие кейіпкерлер. Қазақтың жақсы да жаман қасиеті бар ғой. Соның қайсысын үлгі тұтып, қайсысынан жиренесіз? Асқардың сөзімен айтқанда, қазақтан жек көретін қалқым жоқ деп бастайтын. Соны кейін қазақтан жақсы көретін қалқым жоқ деп аяқтайтын. Халық мені мой народ деп сөйлегенде, Москваға барып, Қалтай ағама айтушыды, осы біздің жаушыларымыз Москваға барса мой народ дейді, соларды мойсын деп жатқан біреу бар ма екен дегенде. Сондай халықтың мені жақсы көру үшін де, жек көріп алу керек алдымен. Қайсысын ұнатасың, қайсысын ұнатпайсың. Абайдың сөзімен айтқанда, ұнатпайтын жағым көп деу болады дағын, содан күйінесің, сонан шығармалар жазасың. Тіпті юморлық әңгімелердің өзінде қазақ мінезін күлкі қыла отырып, сондай адамдар аулақ болу үшін, жирену үшін, мынау деген не деген сөз, күлкі арқылы болмысты білдіру, күлкі арқылы кемшілікті айта білу. Сол кезде кемшілікті кемшілік ретінде айтатын болса, оны ешкім қабылдамайды. Сонда қазақтың бойындағы қай қасиет сізге ұнамайды? Қай қасиеті дейсің бе? Неден арылу керек қазақ? Неден мынадан арылса қазақ жақсы болып кетті деп ешкімді ойламайды. Бірақ қазақтың өзінің көңіл білетін нәрсеге көңіл бөлмейтіні, көңіл бөлмейтін нәрсеге төгіліп шашылатыны. Әлі сол мінезіміз келе жатыр. Шашылмайтын жерде шашыламыз, төгілмейтін жерде төгілеміз. Түкке тұрмайтын нәрсе көңіл бөліп отыр, ал ұлттық трагедияға мән бермей жатқан жоқ па? Өзіміздің өміріміз жақсы болмаса да бейтіс кеске түсіп қоямыз.
Мен осындай бір қазақ кейде анау әзір Талақан 186 деген әңгімені солсын жазғам. Бүгінгі қазақ жастары осы бір қазақы болмысын, өзіндік бір қазақ деп айтатын, қазақ халқына тән ерекше қасиетін болашақты сақтап қала ала ма, жоқ па? Нәсіл ретінде, ұлт ретінде. Мына қазір енді көбірек кездесу өткізіп жатыр, мысалы Англия сапарынан кейін осы 5-6 кездесу өткізіп тастадым. Қазір мәселесі Назарбаев мектебі бар, 176 мектеп бар екен, сондағы кездесулерден кейін бір қорытынды келдім, онда бір түңіліп жүруші едім. Олар мені сәл оятқандай болды. Жоқ, біз олай емеспіз, шынында сіз қайғырғандай, сіз мұңайғандай, біз мұнандаймыз деп, сол жастар қарап жақында өзім сәл сілкініп қалдым. Болашағымыз бар екен ғой деп, қазақ тілін білетін. Және 9-шы класта оқитын баланың әңгімесін оқып, мен үйде тұрмын, үлкен бір папка беріп жіберді, өлең, эссе, әңгімелер. 9-шы, 10-шы кластың балаларының жазғаны мені өте сүйсіндірді. Олардың 9-шы кластың балалары біздің университеттің академиясының бітірген балалардың ойырысынан бар әлдеқайда биік екен деп ойлап қалдым. Дәл осы үші болатын болса, мына мен немере мерейді айтады, кейде мен екіміз пікір таластырып қаламыз ғой. Бұл да Лондонда оқып келді, Эдинбургта. Сонда бұл айтып, жоқ, атасыз ойлағанда емес, қазір балалардың бар қазақша біледі. Болашақ солардың қолында. Қазақ тілінің мерейі үстем болады деп қойдық, өзінің аты мерей ғой. Аға, енді мына басқа балашағаны да, ұлыңызды, мерейді, біздің керемет әдемі сұлу апайымызды да әңгімеге тартқым келіп отыр. Бірақ соның алдында бір соңғы сұрақты қояйын деп едім өзіңізге. Аға, әрине, мысалы, сіздің кітаптарыңыз бүгінгі күні Англияның ұлттық кітапханасында сақтаулы. Ол қазақ үшін мақтанышпен айтатын дүние. Бірақ Мұхтар Әуезовтің тағысын тағы мықты жазушылардың маңдайына бұйырмапты ондай бақыт. Бұйырмапты. Өзіңіз кей кездері соған іштей пенде ретінде қысыласыз ба? Жоқ, әлде болмаса, мысалы, мен өзіме тартқандығым емес, неге Асекеңнің шығармасы орысша аударылып, одан кейін ағылшын тіліне аударылып, сол Англияның кітапханасына лайық болар еді? Ұлыбританияның ұлттық кітапханасында мен кітабым мәңгі сақталуға алынды, соған алып барды, көрсетті. Мен сіздің Қазақстаннан сіздің ғана кітабыңыз тұр деді. Ал бұған мен білмеймін, басқадан болса қуануы мүмкін ба? Қуанатын жағдай. Ал мен қуана алмадым. Неге? Неге мен біріншімін? Әуезов қайда? Басқаларымыз қайда? Мен замандастарым қайда? Ана Әбіш Кекілбаевтардан бастап, Асқар Сүлейментовтерден, біз ақындардың фаризалар, мұқағалилар. Бұлар неге аударылмаған? Ана әдебиеттен сорлы емес еді ғой бұлар. Аға, бұл болашақтың еншісіндегі дүние деп ойлайсыз ба? Болашақтың еншісіндеміз соған бізде мына рухани жаңғыру бойынша осыны кірісіп жатыр. Қазір міне екі кітапхана, Астанадағы ұлттық кітапхана мен Алматыдағы ұлттық кітапхана қазір тотальный нападение дейміз ғой, қазір үлкен бір шетелдіге қазақ әдебиетін танытудың кәдімгі үлкен бір жоспарын құрып отыр. Өте жақсы. Соған міне енді маған да қарғын романын екі тілге аудару, француз тіліне, ағылшын тіліне. Соған енді өзімнің аудармашыларын өзім беремін дедім. Міне енді шетелге осылай таныту ұрысынан кейін кітапты шығарып қою халықты шетелге таныту емес әлі. Кітапты шығару оңай. Оны насихаттамаса, ол шыққан күйінше қалады. Біздегі де емес, баяғы Совет үкіметінде кітапты шығардың, 30-40 мың тиражбадан ауыл-ауылға тарап кетті. Тарамайды кітап. Оған үлкен насихаттауға, кітапты шығарғаннан 10 есе шығын көп шығады насихатқа. Біз сол насихатты қолға алуымыз керек. Мен Нұрғайша апамызға сұрақ қойғым келіп отыр. Тәте, енді өзіңіз жақсы білесіз, өнер адамының, шығармашылықта жүрген адамның жары болу оңай емес. Ыстығына да, суығына да көну керек. Ағамыз жас кезде қандай болды? Сері жігіт болды ма? Сері жігіт болды. Болды ма? Көтердіңіз ба енді соны? Көтердік қой. Жүрегіңіз енді ауырған шығар? Мен жүрегі ауырады. Сері болды, жүрді. Кешіріммен қарадыңыз ба? Жоқ, ол оңға солға жұмысы барлығы дұрыс жүріп отырды ғой. Үйде тыныш болсаң
барына қанағат етіп, барына шүкіршілік еткен боларсыз. Балаларды қалай дүниеге алып келіп, басыңыздан өткен қандай бір қызықты уақиғалар бар. Бүгінгі күні бізді қарап отырған қазақтың әдемі қыз келіншектері бар, болашақ қыздары бар. Өзіңізден үлгі алатындай. Менің қатарластарым барлығы сол кезде кандидаттықты қорғап жүрді. Мен университетті отырдым да қалдым. Бас кезде баспада жұмыс істедім, партия тарихи институтында жұмыс істедім. Кейін тамы Каспийге келгеннен кейін барлығы кандидат қорғай бастады. Сол кезде мен де айтамын да, мен өзі әдебиетте тілші, қазақ тілінде жүрмін. Мен де қорғайын да кандидат болайын, қорғайын, қай тақырыптан алуға болады деп сұрағанда бұл айтты ғой. Сенің мақсатың бала-шағаны үйді қарау. Ол оқуды қайтесің сен? Әйтеуір жұмыстан қалмайсың, жұмыс істей бер. Сол ақшаңның бір тиын мен сұрамаймын. Өзің қайда жұмсасың, сонда жұмса. Бітті, соны қол. Үйде отырып қарайып қалмасын деді бір жағынан. Қарайып қалмайсың, жұмыстан қалмайсың деді. Іспешікті жүрсе үш дедім. Сол, сонменен үйде бала шағаның қамыменен үш баламды асырап, артынан мені мерейім келді, сонменен жүрдік. Аға, сіз өзіңіз мысалы мойындайсыз ба? Енді жазушыға ерекше бір атмосфера керек, жағдайын жасау керек. Әрине тағамы, ішіп жемі, жатар орны дегенде ол бөлек. Ал көңіл күйі қандай болу керек еді? Бұл кісі кітап жазған кезде сіз ерекше бір үйде көңіл күйді сыйлауға тырысып жүрдіңіз бе? Әрине. Жалпы күн тәртібі қандай еді бұл кісі жұмыс істеген кезде? Күн тәртібі көп таңдамайды. Кухняда ас кухняда да отырып жатса да, кабинетінде жатса да, қай жерде отырса да. Бүгін өзі, мен бүгін жазамын, барлықтарын тыныштаңдар деп айтпайды. Өзі ақырын тыныш, мінезінде көрсетпей, өзі қаламсабын алып, кешке қарай күндіз түсте, демалыс күндері отыра қалса, мен үш баламды аламда қыдырып, далаға шығып кетем. Түнде ұйықтағаннан кейін жазамын ғой тағы да. Көбісінде түнге қарай жазады балалар. Тыныш. Мен ескі жазып қойдым, таңғы сағат 6-та жаттым, оятпаңдар деп. Аға, енді қыздың жөні бөлек. Айман Шолпандай керемет әдемі қыздарыңыз бар. Міне Естияр отыр. Ұрпақ жалғастығы Естиярдан міне мерей деген азамат. Енді осының барлығы бір үлкен бақыт қой. Естиярдан сұрағым келіп тұр. Әкеңіз қатал адам беді жоқ па? Сізді қалай тәрбиеледі? Ешқашанда бірінші дауысын көтермейді. Мен ана соған байланысты қаталдығын айтайын да. Енді ұл бала келе жатыр. Соңғы мен де ұрыса алмаймын. Әкесі де ұрыспайды. Сонда мен айтам ғой, әкесі болғаннан кейін ана ұл балаға кішкене дауысыңды шығарып, қатал болсаңшы, мен қатал бола алмаймын дейді. Міне. Ешқашанда. Маңдайынан бір шертіп көрген жоқ қой. Бір ретте ұрысқан да жоқ. Оны мақ тұрмақ. Бірақ сөзбен айтады. Иә, өйтпе. Ақыл болса, қояды дейді. Бізді жас болды, кішкентай болды, бізді бірінен өлтіріп қоямыз. Сөзден тыңдамай кетеміз. Өстік, бірақ мамам ұрсады. Ұрсады. Үйде біреу болу керек қой енді, кішкене қамшы үйіріп отырады. Қамшылау болмады ғой. Қарындастарыма да ешқашан да, маған да бір ретте дауысын көтерген жоқ. Аға, қыздар жат жұрттық дейді. Қыздарды тұрмысқа берген кезде қиналдыңыз ба іштей? Ұлды үйлендіргенде де көзімен жас шықты. Қанша дегенмен екі бөлінді ғой. Өзіңнен бұрын тек қана өзіңдікі болатын. Енді әйел араласты. Оны артық бұрынғыдай айтқан сөзің болмайды. Келін бар. Қыздар кеткенде тіпті осы қабырғамызды біртіндеп суырып алып жатқандай болды. Көзіңе жас келеді екен. Мәпелеп өскен қыздарың енді бір үйге бара жатыр. Қалы қалай болады, жағдай қалай болады, бақытты бола ма, жыламай ма, ренжімей ма. Солардың тілеуін тілеп қана жүрдік қой, міне әлі күнге шейін міне. Қыздарыңызға қандай тәрбие бердіңіз? Не деп айтушы едіңіздер? Қыздарымызға шешесі тәрбиеледі ғой әйтеуір. Әйтеуір ертең тұрмысқа шығасың, сол кезде үйдің иесі болуға тәрбиеледі ғой.
қаланың да қыздарында аяғымай, өзімді сөйтіп айтқамын. Тәте, не айттыңыз қыздарыңызға, қалай ұстадыңыз? Қыз бала деген ұл балада емес. Бұрын 4-ші класқа дейін кішкентай ғана болды. Есер 3 жас үлкендеу болды. Пылесос істесе де, суды ана жерде мына жерге тасы десең де осыған жұмсайтын. Сол кезде естердің айтқаны ғой, қашан бұлар 4-ші класты бітіреді екен, амен тыныш. 4-ші класты бітіргеннен кейін бұл тып тыныш төсегінде жатады ғой диванда. Бәрін Айман Шолпан істеді. 4-ші класстан бастап өзінің кірлерін жуып, маған көмек болды ғой қыздар. Еңбекке бауладыңыз ғой ертерек, иә. Содан біз енді біздің біреуді өтірік айтпа, біреуден бір нәрсені алма, ұят болады, сонда өзің тәрбиелеп ұста дейміз ғой. Кейін таманнан 90-шы жылдардан кейін тіпті пысық жігіттер, пысық қыздар болды ғой. Сонда біз дұрыс балаларымызды дұрыс тәрбиелей алмай қалдық па? Алданып қалады, анаған сеніп қалады, сенгіш болды. Сондай бір өзімізде де сондай состояние болды. Құлық сұмдық қойларында жоқ дейсіз ба? Барма, жолама дедік қой. Содан кейін немерелеріміз өскенде құлық сұмдықты да үйренсінші бұларды деп тоқтатпадық. Біреуді ұрып жатса жарайды дейміз. Біреуге қатты сөйлеп жатса жарайды де. Сондай балалар ортада қалып қалдық қой 90-шы жылдары. Аға, қазақтың ер азаматы, отағасы қандай болу керек? Қазақ жалпы тәрбие дегенде біз басқаша қабылдаймыз. Күнде ақыл айтқаннан жек көретін жоқ. Бір рет айтасың, екі рет айтасың, сөйткен бала тыңдамайтын болады оны. Әше музыканы қойып-қойып кейде отыра бересің ғой, бірақ жазып-жазып кітап оқып отырсаң, ызыңдап тұрады, бірақ мән түсінбейсің. Сол сияқты айта бергеннен кейін ол тек сөзіміз ызың болып қалады. Адам өзінің болмысымен тәрбиелеуін керек деп ойлаймын. Өзің үйде, түзде қалай ұстайсың өзіңді, бала соны көреді. Үйде жүргенде. Иә, үйде соны көріп, содан тәрбие алады. Ата-ана үлгі болу керек дейсің ба? Бүйтпе дей беретін болсаң, ол қайта бала соны қарсы жұмыс істеуі мүмкін. Үйде жүру. Иә. Содан кейін бұған да айтамын ғой, еш уақытта біз енді Максим Горький айтатын ғой, жаушылықты жоқшылық қалыптастырады деген. Сол жоқшылықты көп көрдік. Жоқ деген сөзден қорқамын. Біздің естіген сөзіміз жоқ болды баяғыда. Бұған айтатын тешерге де, еш уақытта шын мәнінде ақшаң жоқ болса да, жоқ деп айтпа. Магазинде болмай қалды, ертең болады. Бір шығыны болады, сәл күте тұр. Еш уақытта үйде бірдеңе жоқ деп айтпа. Жоқ сөзді ұмытпа. Жоқ деген сөзді еш уақытта балалар естімесін. Бір нәжелеріміз айтушы еді, бар деп айту керек. Жоқ, жоқ десең жоғалып қалады. Жоғалып дұрыс, жоқ десең. Ал бүгінгі күні психологтардың айтуынша бар деп айтсаң, жаңағы ойыңдағы, санаңдағы дүниенің барлығы көкке барып, өзіңе қайтып келеді дегенде түсінік бар. Сол бар деп айтсаң, жұрт соған баланың ақыры өзінің көкейіне қанағаттық сезім пайда болады. Мен міне аяулым мен Мерейді сөзге тартқым келіп отыр. Аяулым, жалпы енді келін мен ененің арасы кейде әрқалай болып жатады. Мына апаң енді сенің үлкен енең, үлкені. Ал енді бұл кісілер қандай адамдар? Келінге қалай қарайды? Осы үйге келген бері өзімді келін сияқты сезбеймін, шынымен айтсам. Себебі ата-апаның маған қарым-қатынасы өте жылы, шындай қызындай жақсы көріп аяй ма? Қызындай жақсы көріп, өте жақсы бәрі. Сен өзің бұл кісілерге сәлем саласың ба? Бірінші күндері салам, ата бір жаққа алысқа кеткенде, әрине келгенде сәлем салып, қарсыламын. Енді Мерей, мына қазақта өзі сондай бір қалыптасқан дәстүр бар ғой. Бірінші немересін атасымен әжесіне беру керек. Сені сүйтті ма? Бізде де ол солай болды. Мен я қалай деп бердіңіздер? Жоқ, ол мен ата мен апаның ортасына жата бастағанда папа мен мамам бірге тұратын, ата апа мен екі әпкем, тәтелерім де бәрі бір үйде тұратынбыз. Содан кейін әрқайсысы былай өздерінің үйлеріне тауып, әрқайсысы былай тарап-тарап кетті ғой. Бірақ үш жасымда мен сол кезде ата апаммен қалып қалдым, жылап ешқайда кетпеймін деп.
айтуы бойынша мен өздері папа мен мамам кетіп бара жатқан кезде қайтеді келеді ғой деп кетіп қалыпты. Бірақ сол міне 27-ге келдім, әлі атапам қолында тұрамын. 9 айлығында толқын келін сабаққа барды, медицинаға сабаққа барды. 9 айлығынан қасымызда, атасының қасында, атасының ерте қайтты ғой. Кәдімгі жет телевизордан шықты ғой, әлі мүшегіде кассетасы тұр. Үш жасынан бастап алты сақан айтты содан әлі. Қазақша жақсы біледім. Аға, осы дәстүрге сіз өзіңіздің көзқарасыңыз қалай, дұрыс па жоқ па? Әлде әр қалай ма? Бірінші баласын атасы мен апасына беру. Дұрыс. Әркімнің өзіне байланысты. Қазіргі заманның, бұрынғы заман талабын қазіргі әкеп тықпалай беруге де болмайды. Немесе қазіргі заманның талабын бұрынғыға тағы тықпалауға болмайды. Әр заманның өзінің дәстүрі, өзінің парасат жүйесі бар. Ал егер атаны, егер де өзінің туған баланың бірінші баласын өзінің бауырына басу, біздің қазақтың бірінші дәстүрі. Оныкі қалған балаларым өзің ие бол дейтін. Ал оған лайықты ата-аналар болатын болса ол жақсы. Бірақ қазір бала күтпейтін ата-аналар пайда бола бастады. Өзім шаршаймын деп өзің егоизм. Мен демалам, мен бала қарай шамам жоқ, өздерің бағыңдар, өздерің өсіріңдер деп сырт айналатындар да бар. Мен оларға түсінбеймін, қалай олардың балаға деген махаббаты қайда? Жалпы бала деген өзіңнің өмірің жалғасу айналайын. Мен тіпті өзімнің немерем емес, мына балық ұшып тұрғанда анау жақта бір бала жылап барса жүрегім дір ете қалады. Жүгіріп барып сұрағым келеді, неге жыладың деп. Өкінішке орай қазір қазақта ажырасу өте көп. Бірақ бала үшін ең үлкен бақыт ол дүниеде емес, ата-анасының қасында болып оны жақсы көргені. Өте дұрыс айтасың. Жалпы қаранан же қарасу үш, бірақ бірге болсам тартпақ болады. Рухани жағынан көңілің орнында болатын болса, адам бәріне риза. Енді мына шөберелеріңіз дүниеге келді, соның алақанынан май жаладыңыздар ма? Май жаладыңыздар ма? Майды алақаны салып тұрып жалады ғой, жалапты ғой бізге. Өзі сондай көпшіл, сондай көңілі ашық, жайдары бала, есіктен кіргеннен күліп. Жаңағы үйде адам көп болса, бала да сондай болады ғой. Жақсы көретін ғой, көпшіл өзі. Демалыс күндеріңізді қалай өткізесіздер? Бұлар енді өзді әрі өзін тіршілігімен, ешер өзін тіршілігімен жүреді оны. Мерейлер қыдырам десе барады. Келім әрі бір жаға бар, қыдырып келеді. Тұр күнде барып келеді, мен жерде жақын құдам бар базын деген. Мен дұрыс тамақ жасауға тырысамын. Бұл сағат 7-ден бастап күнеге шығады, кешкі сағат 8-де бірақ шығады. Бұрын балалардың барлығы Айман, Шолпан, Есерлер барлығы ет аспайды үйінде. 2-7-де бір рет біздің үйге келіп тұратын. Ет жеп кетеді. Уақыттары жоқ олардың, 8-ге бет асып отыратын. Сондықтан етті жейді, сонан кейін мына ірімшік, немерелер ғой енді барлығы, кішкентай барлығы. Құрт, ірімшік, жент, барлығын жасап, сол бұрынғы өзіміздің дәстүріміз бойынша сол балалар жесінші, макароннан құтылайық, құтылсын деп, сол етін немесе нарын жасап бердейді, немесе лағман жейді, әтсіресе нарынды жасап жейді, нан салма Шымкенттің. Соны жейді кетеді, а қазір кішкене сиреді, кішкене баламыз, кішкене әлі айын. Көзі тірісінде классикпен тілдесу екінің бірінің бағына бұйыра бермейтіні анық. Бүгін біз тарихта қалатын ерекше сұхбаттың куәгері болдық десек артық емес. Қазақ көрерменіне рухани азық болатын сүбелі әңгімеңізге аға рахмет айтамыз. Аға, әрқашанда деніңіз сау болсын, бала шағаңыздың отбасыңыздың ортасында жасай беріңіз. Қатарыңыз сиремесін, берер дүниелеріңіз әлі де болса көп болсын. Ой, рахмет. Ал ардақты ағайын, біз сіздермен келесі сенбіге дейін қоштасамыз. Амандықпен кездескенше.